Құрметті оқушы, бүгін біз сізбен 6-шы сыныптың математика кітабындағы 1004-ші есептен басталатын С деңгейінің есептерін шығарамыз. Бұл есептер сан аралықтары тақырыбына берілген есептер. Алдымен сіз Назарбаев зияткерлік мектептеріне түскіңіз келсе, мынадай керемет кітаптарға тапсырыс бере аласыз. Ағылшын тілі, қазақ тілі және математика кітаптары. Бұл жерде логикалық есептер барлығы қамтылған және видео сабақтар тегін жіберіледі. Мына номерге хабарласып, тапсырыс берулеріңізге болады. Ал енді есептер шығаруды бастаймыз. Бізге бірінші берілгені 1004-ші есеп, е? Сұрақ мынадай. Минус 1-ден 4-ке дейін интервалы минус 3-ден плюс 8-ке дейін әлде минус 8-ден минус 4-ке дейін сан аралықтарының қайсына жатады? Енді бұл сан аралықтарына есептер шығару үшін әрине біз алдымен координатаны саламыз, е? Сонымен 1004-ші есеп. Координатаны саламыз. Бұл x деп аламыз. Міне, ол жерде. Енді минус 1-ден 4-ке дейінгі аралық мына 2 интервалдың қайсына жатады екен? Алдымен мына 2 интервалды салып алайық. Бірінші, минус 3-ден плюс 8-ке дейін. Мына жерде бізде 0 болсын айталық. Минус 3 қай жерде орналасқан? Мына жерде орналасын, е? Минус 3 деп алайық. Сонда минус 3-ден плюс 8-ке дейін. Біз міне мына жерден бастаймыз. Минус 3-тің өзі кіреді. Демек, былай деп аламыз, е? Міне, минус 3-тен бастап, плюс 8-ке дейін. Мына жаққа 8 кете береді мына жерін. Барлығын бояймыз біз. Минус 3-тен 10-ға қарай жүре береміз. Шексіз жүре береміз. Жақсы ма? Шексіздікке дейін ол. Тіпті 100-ге 1000-ға келсек те тоқтамаймыз. Ары қарай жүре береміз. Барлығын бояп тастаймыз. Түсінікті, бұл бірінші интервал. Екінші интервал. Минус шексіздіктен минус 4-ке дейінгі аралық. Енді бұл мына жағында орналасқан. Көрейік. Міне. Минус 4-ті бірінші белгілеп алайық. Мына жерде минус 3-тің ол оң жағында орналасады, е? Енді бізге керек аралық ол минус шексіздіктен минус 4-ке дейін. Демек, мына минус шексіздіктен бастап, былай келе жатам да, дәл минус 4-ке келгенде тоқтайым. Түсінікті ғой? Мына минус 4-тің барлық сол жағы керек бізге. Бұл аралықта. Түсінікті, е? Не мына бірінші аралық бізде? Мына жерде бізде екінші аралық орналасқан. 2. Түсінікті, е? Енді, мына минус 1-ден 4-ке дейінгі аралық қай жерде жатыр? Оны біз жасыл түспен әдемілеп белгілейік. Минус 1-ден 4-ке дейін. Минус 1 қай жерде орналасқан? Әрине, минус 3, мына жерде минус 2 орналасқан. Мына жерде минус 1. Минус 1 міне осы жерде орналасқан. Минус 1-ден 4-ке дейінгі аралық 4 қай жерде? Мына жерде 1 орналасқан. 2, 3, 4. Сонда бізде міне мына аралық. Е? Ал ол қай жерде жатыр мына? Жасыл түспен бояймын барлығын. Сонда ол қызыл сан аралықтың қызыл интервалдың ішінде жатыр. Түсінеміз ғой, е? Сонда біз былай жауап береміз. Минус 1-ден 4-ке дейінгі интервал. Минус 1-ден 4-ке дейінгі интервал. Ол былай жатады деген сөз. Ішіне кіреді деген сөз. Минус 3-ден мына қызылдан бастаймыз, е? Мына жерден. Минус 3-ден бастаймыз. Минус 3-ден плюс 8-ке дейін. Жауап осылай болады, балалар. Түсінікті ғой, е? Келесі екіншісін көрейік. Екіншісі дәл солай шығарамыз. Ұзын координатаны саламыз. Енді минус 10-нан плюс 8-ке дейін және минус 8-ден минус 8-ге дейін салып алайық. Жақсы, минус 8-ден минус 8-ге дейін салып алайық. Жаңағыдай минус 8 айталық мына жерде орналасын. Онда минус 8-ден бастап тұрмыз, е? Сонда біз сол жақтан бастаймыз. Минус 8-ден солға қарай кете береміз. Минус 8-ден солға қарай, мына жаққа қарай шексіз кете береміз. Түсінікті ғой? Бұл бірінші аралық болсын. Ал екінші бізде минус 10-нан плюс 8-ке дейін. Минус 10-нан плюс 8-ке дейін былай айталық. Тағы да. Минус 10-нан плюс 8-ке дейін. Минус 10 қай жерде орналасқан? Мына жерде бізде минус 9 орналасқан. Тағы солға жылжи, минус 10 орналасқан. Сонымен минус 10 міне. Плюс 8-ке дейін. Осылай кете беремін. Міне олар қиылысып тұр, е? Әрі мына аралық минус 10 мен мына жер. Минус 8-дің аралығы әрі қызыл, әрі қара боп боялды. Жақсы, былай шексіз кете беремін. 0-ді де өтем.
100-ді де өтем, 1000-ді да өтем, шексіз кете берем. Жақсы, келесі, бізге керек аралық минус 7-тен минус 8-ге дейінгі. Минус 7-тен 8-ге дейінгі аралық. Минус 7 қай жерден басталады? Әрине, ол мына жерден басталады. Сонда минус 7-тен 8-ге дейінгі аралық. 8 бізде мына жерде орналасқан, я шамамен. Сонда ол мынау бізде аралық қай интервалға кіріп тұр? Әрине, қызыл интервалдың бойында орналасқан, я барлығы. Сонда біз былай жазамыз. Минус 7-ден 8-ге дейінгі аралық ол қай интервалға кіреді? Минус. Міне, қызылмен боялған қандай бізде? Міне, минус 10-нан басталады, я? Минус 10-нан плюс шексіздікке дейін. Осылай жазамыз, балалар. Бұл жауабы. Жақсы, келесі. 1005-ші есеп. Мына қос теңсіздіктердің шешімдерінің жиынын сан аралығымен жазыңдар. Көрейік. Бірінші. Сан аралығымен жазамыз. Бұл өте оңай деп ойлаймын. 2, x және 8. Яғни x дегеніміз 2 мен 8-дің арасында орналасқан. Міне, координата салсақ, мына жерде 2, мына жерде 8 орналасады. Сонда x-тің мәні мынау барлық міне боялған сан аралығы болады. Кез келген сан болады осы жерде. Ол 3 болуы мүмкін, ол 7 болуы мүмкін, ол 4.5 болуы мүмкін. Иә? Сонда біз қалай жазамыз мына аралықты? Әрине, 2-нің өзі бұл жерде тең, немесе тең 2-ні біз кіргіземіз. Мынадай тік жақша қоямыз. 2-нің өзі кіріп тұр. 8 де кіріп тұр, я, мына жерде кіші немесе тең деп тұр. Сондықтан 8-дінің өзін де кіргіземіз. Сонда осы аралықты міне сан аралығымен жаздық біз. Мына қос теңсіздікті міне сан аралығымен жаздық. 2-ден 8-ге дейін. Дәл солай балалар, өте оңай. Келесі. Екіншісін көрейік. Минус 9 кіші y-тан, ал y кіші 0-ден. 1-ден жазайық, былай жазуға болады оны. Минус 9-дан 0-ге дейінгі аралық, я? Бірақ 0-дің өзі кіріп тұр, себебі бізде мына жерде немесе тең деп тұр. Ал мына жерде қатаң теңсіздік болғандықтан былай дөңгелек жақша аламыз. Түсінікті ғой? Минус 9-дан 0-ге дейінгі аралық. Үшіншісі. Минус 3, y, 5. 1-ден жазайық. Минус 3 қатаң теңсіздік, дөңгелек жақша, 5 қатаң теңсіздік. Минус 3-тен 5-ге дейінгі аралық. Төртіншісі. Минус 2, x, 7. Сонда аралық минус 2-ден 7-ге дейінгі дөңгелек жақшалар. Е? Бесіншісі. 9, мына жерде мынадай теңсіздік, x 100-ден кіші. Сонымен 9-ға 4 бұрышты жақша қоямыз, және 100-ге дейінгі, 100-ге дөңгелек жақша. Себебі мына жерде қатаң теңсіздік. Жақсы, 6, 7, 8 өте оңай балар. Дәл осылай шығарасыздар. Келесі, 1006-шы есеп. Координаталық түзуде координаталары мына теңсіздіктерді шарттарын қанағаттандыратын нүктелер жиынының кескіндеңдер. Жақсы. Бірінші. А, көрейік міне. Координата сызамыз. Енді x, біз білеміз, е? X-тің модулі артық 0-ден. Міне, артық 2-ден. X-тің модулі артық 2-ден. Біз осын салу керекпіз. Енді мына жерде 0 орналассын. Енді бұл дегеніміз x-тің өзі 0-ден қашықтығы 2-ден артық болу керек. Мына жерде 2 орналасқан, мына жерде минус 2 орналасқан. Сонда біз былай саламыз, балалар. Мына жерде өзін қалдырамыз. Бұл 2-ні кіргізбейміз, себебі қатаң жақша. Қатаң теңсіздік тұр мына жерде. Міне, мынау болады. X-тің модулі. X-тің модулі дегеніміз біз білеміз, я, қашықтықты білдіреді ол. 0-ден қашықтығы. Демек, осы сандар жиынын, біз нүктелер жиынын былай белгілейміз. 2-ден плюс шексіздікке дейін, және минус 2-ден мына керсінше сол жаққа дейін, минус шексіздікке дейін. Сонда былай жазуға болады, балалар. Минус шексіздіктен, минус 2-ке дейін, және, мынау және деген сөз. 2-ден оны келесі сабақта өтеміз, балалар. 2-ден плюс шексіздікке дейін. Болды, міне, жауабын жаздық. Келесі. Әні орындайық. Болды. Б ол өте оңай. Осыған ұқсас себебі. Ә. X-тің модулі 3-тен кіші болу керек. Қатаң түрде, иә? 0-ді қоямыз, 3-ті жазамыз, минус 3-ті жазамыз. Енді X-тің ол қандай сандар?
Әрине ол минус 3 пен 3-тің арасындағы сандар. Осы аралықта кез келген санды алсақ, модуль тапсақ, ол 3-тен кіші болады, е? Міне. Осылай белгілейміз балалар. Дәл осылай суретін салсақ жеткілікті. Жақсы, бұны қалдырамыз. Шешімдер жиын сан аралығымен жазыңдар. Жақсы, бұл сан аралығымен жазғанда минус 3-тен 3-ке дейін болды. Дөңгелек жақша болады. Келесі, 1007. Бұлар көк түспен белгіленген, демек қайталауға арналған есептер екен. Көрейік. Шығарып көрейік. 1007. 9% тұз болатын 80 грамм ерітінді дайындалды. Жақсы. Осы ерітіндідегі тұз 6% болуы үшін оған неше грамм су құю керек? Енді алдымен бізде бар 80 грамм, я? Тұз ерітіндісі. Бұл дегеніміз тұз және ертінді екеуінің қосындысы. 80 грамм тұз және су деген сөз. Сонда ертінді шығады мына жерде бізде. Түсінікті, я? Енді 9% тұз. Демек, мынау бізде 9% құрайды. Түсінікті, я? Демек, су ол 91%. Себебі барлығы 100%. Енді осы тұзды тауып алайық. Тұздың граммы қанша екен? Тұз дегеніміз сонда 80-нің 9%. Ал 9% қалай жазуға болады? 80 көбейтілген 0,109 деп жазуға болады, я? Көбейтсек, әрине 7,2 грамм шығады. Түсінікті, я? 80-ді мына 0,109-ға бірден қиындықсыз көбейтуге болады, 7,2 грамм. Жақсы. Енді осы бізде бұл өзгермейді. 7,2 грамм тұз бар. Осы ерітіндідегі тұз 6% болу үшін. Демек, бізде 7,2 грамм, ол 6% болу керек. Сонда барлық ертінді қанша болады біз? Әрине ол 100% деп аламыз. X деп табамыз, е? Мынадай бізде пропорция шығады. Түсінікті, е? Ол барлық міне суды құйғаннан кейінгі массасы ертіндінің. Енді X-ті табатын болсақ, бұл жерден әрине біз 7,2-ні 100-ге көбейтеміз. Міне, былай көбейтеміз, е? Мынай көбейтеміз де, мына 6%-ке бөлеміз. 6-ға бөлеміз. Тең. Бірінші әрине 7,2 мен 6 қысқарады. 1,2 деп жазуға болады. 1,2-ні 100-ге көбейтеміз, сонда 120 грамм екен. Суды құйғаннан кейін. Енді бастапқыда бізде 80 грамм болды, е? Ал суды құйғаннан кейін 120 грамм болды. Сонда әрине қанша су құю керек? 120-дан азайтамыз 80. 40 грамм су құю керек екен. Түсінікті деп ойлаймын, е? Жақсы, өте оңай болғандықтан мен жылдам шығарып жатырмын, балалар. 1008. 1008. Екі санның қатынасы 2:3 қатынасына тең. Жақсы, балалар, 2:3 қатынасына тең деп тұр ғой. Екі сан бар. Демек, бірінші санды 2x деп, екінші санды 3x деп жазуға болады. Әрқашан еске сақтаймыз. Егер бірінші санға 10-ды қоссақ, жақсы, 10-ды қосайық, е, бірінші санға қостым. Осы екі санның қатынасы 4:5 қатынасындай болады. Демек, былай жазуға болады, балалар. 2x қосу 10-дың 3x-ке қатынасы ол тең 4-тің 5-ке қатынасындай бұл есептің берілгені бойынша. Жақсы, пропорцияның қасиеті бойынша біз былай көбейтеміз, е? Яғни, сыртқы мүшелерін сыртқы мүшесіне 2x қосылған 10 көбейту 5. Ол тең болу керек 3x көбейтілген 4-ке. Жақшаны ашамыз. 10x қосылған 50 тең 12x. Дұрыс қой, е? Енді 50 өз жағында қала берсін. Мына 10-ды 10x-ті оң жаққа көшіреміз. 12x минус 10x. Сонда 2x болады. Демек, x тең 25 деген сөз. Себебі 2-ні көбейту тұр мына жерде. x тең 25 деген сөз. Жақсы. Осы сандарды табыңдар. Бізде қандай сандар болды ол? Бастапқыда бізде ол 2x және 3x деген сандар болды, е? Демек, осын табу керек біз. Сонда 2x бірінші сан қандай сан? 2x ол бізде 50. Міне, бірінші сан шықты. Екінші сан бізде ол 3x болды. 3x тең 3-ті 25-ке көбейтем 75. Екінші сан 75 деген сөз. Сонда 50 мен 75. Барлық шарт орындалып тұр. Жақсы. 1009-дан бір есеп шығарайық. 1009.
Қайсы есеп шығарайық? Қиын деп көрінетін бізде айталық үшіншісін шығарайық, е? Үшіншісін шығарайық. Жақсы, берілгені бойынша. Бірінші, бірден өткен сабақтарда біз айттық қой, біз мұндай теңдеулерді қалай шығарамыз. Ортақ бөліміне бірден көбейтейік. Міне, 8 тұр, 3 тұр, 12 тұр. Ортақ бөліміне көбейтеміз. Неше? 8, 3, 12-нің ортақ бөлімі бізде ол 24. Сондықтан 24-ке бірден көбейтем балалар. Бұлай жазамыз оны. Бірінші мұнан 24-кі көбейткенде 8-бен қысқарады, сонда 3 қалады. 3 көбейту x плюс 1 плюс келесі. Мұна бөлшекті 24-кі көбейтсем 24 3-бен қысқарады, 8 қалады. Демек 8 көбейтілген 2, 5 минус x деген сөз. Тен, дәл солай мұна оң жағында 24-кі көбейтем 12-мен қысқарады, 2 қалады. 2 көбейтілген 16 минус 13 x деген сөз. Жақсы, сонда бізде не болады? Бірден жақшаларды ашып жазайық. Мынау дегеніміз 9, е? 9 x қосу 9 деген сөз. 9 x қосу 9. Плюс, ал мынау дегенім бізде 16. Демек жақшаны ашқанда 16-ны 5-ке көбейтіп алам. 80 азайтылған 16 x. Теңдігінде 2-ні 16-ға көбейтем мына жерде, 32 минус 2-ні 13 x-ке көбейтем 26 x. Жақсы, жақшалар белгісіз айнымалыларды бір жаққа, бос мүшелерді бір жаққа жинаймыз. Сонымен, мына жерде 90, 80 және 32 бос мүшелер, 9 x, 16 x, 26 x айнымалылар. Енді осы оң жаққа айнымалыларды қалдырайық, сол жаққа айнымалыларды қалдырайық. 9 x азайты 16 x плюс 26 x болады. Қарама арыстанба мен көшірем. 32 өз жағында қалады, минус 9, минус 80 болады. Сонда есептейміз. 9 x азайты 16 x минус 7 x, е? Қосылған 26 x әрине 19 x болады. 19 x тең 32-ден 9-ды азайтам. 21, 23, 23 азайту 80, минус 57. Минус 57. Сонда x-тен минус 57-ні 19-ға бөлем, x-тен минус 3 деген сөз. Жауабы минус 3 болады. Егер осындай видеолар тағы шықсын десеңіз, каналға жазыламыз, лайк басамыз, және қоңырау белгісін басып қоямыз. Сонда жаңа есептерді жіберіп алмайсыз. Достарымызбен бөлсеміз.